танымал әнші Айгүл Иманбаева. Ал бара жатқаны менің стажировка. Стажировкаға ол әр саладан жібереді. Сен болашақтың оқыдың, будь добра, отрабатывай. Кім қолынан қақты? Өкімет па? Болашақ па? Әлде біз ба? Ең үлкен тас ол менің әкеме деген тас болды да. Жоқ тәте, бәрі нормаль, бәрі жақсы. Тек мен кешіре көрші, мен сен талай ренжіттің, кешірші мен. Мына жерде былай айттым, мына жерде былай айттым. Енді ол мәселе шешілді ғой. Сол табысқаннан кейін менің бүкіл жасап жатқан жұмысымда жолдың бәрі ашылды. 14 наурызда жеке концерт өтеді. Мен деген барлық осы өзің айтып бастаған әңгіменің нүктесін де бүкіл сырын да сол концертінде ашамын. Ол сонда тек қана концерт болмайды, онда получается жүрегіңізді ашасыз. Мен ғой, өйткені мен деген атында тұр, ол менің әлемім. Сіз тұрмысқа шығайын деп жатыр деп жаңалықты естідім. Сен әдем көлігіңді дайында, загранпаспорт дайында. Айгүл, сіз болашақ бағдарламасымен Ұлыбританияға оқуға бара жатырсыз, естідік. Неге осындай шешімге келдіңіз? Құттықтайым десеш бірінші. Жоқ, енді адам Фейсбукте сынап жатыр да сізді. Сол үшін не могу, как говорится, құттықтаймын. Первый вопрос неге? Мне тоже сомнительно құттықтауға десеш. Я рахмет, Динарочка, біріншіден осындай сұхбатқа шақырғаныңа, мүмкіндік бергеніңе, ішімдегі ойымды, бүкіл өзімнің жоспарымды, жүрегімдегі жандағы нәрсемен бөлісуге бұл үлкен мүмкіндік. Мен сенің аудиторияң жақсы білем, өзімді жібермей көрем. Ал енді болашақ бағдарламасына келетін болсақ, жалпы бұл менің бара жатқаным тағылымдама стажировка. Менің бірінші мамандығым Жүргенов атындағы өнер институты, екінші мамандығым Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университеті журналистика бөлімін бітіргемін, телерадио журналист. Оу, сіз менің сонда әріптесіңіз, магистрантпын, және де мына кетіп бара жатқан оқуым бұл стажировка, тағылымдама. Бара жатқан себебім, мақсатым оған тағы келесі сұрақта келеміз, ал қазір жаңағы Фейсбуктағы талдауға өтетін болсам, негізі бір адам жайлы айту үшін, оны сөкпестен бұрын, ол адам жайлы пікір айтпастан бұрын, сол мен Қазақстан хабар арнасына берген сұхбатымды жақсылап тыңдап алу керек еді. Құлағы бар адам, қазақша түсінетін адам бірінші сұхбатты көру керек. Мен ол жерде докторантураға бара жатырмын деп айтқан жоқпын. Мен былтыр Қазақстанда докторантураға тапсырғым келіп дайындалдым, бірақ IELTS-тың деңгейін ала алмайтын болғандықтан, өйткені менің ағылшын тілімнің деңгейі үшінші деңгей. Үшінші деңгей болғандықтан мен жоқ, тілімді жетілдіруім керек, ағылшын тілін оқып алайын. Сол арада мен жаңағы стажировкама Англияға барып келейін. Ол жерден менеджмент, арт-менеджмент мамандығы бойынша үйреніп келгеннен кейін тілімде жетіліп келеді, ағылшын тілі деңгейім көтеріліп, содан кейін арғы жылы бұйыртса докторантураға Қазақстанда тапсырам деп айттым. Ал бара жатқаным менің стажировка. Стажировкаға ол әр саладан жібереді. Біздің өнер саласынан да, мысалы, Димаш кетіп бара жатыр. Димаштыкін білмедім, стажировка ма, докторантура ма, мен білмедім. Санат кетіп бара жатыр, Шапашев, тағы да бір екі адам кетіп бара жатыр. Неге бармасқа, неге біз тәжірибе алмаспасқа, неге үйренбеске, неге үйренгенімізді өз... Гүлбану Абенованың пікірі, неге танымал әншілер бара жатыр, ал неге жас әншілерге, дарынды әншілерге жол бермейді деп? Неге сол дарынды жас әншілер болашақ бағдарламасы менен құжатын жинап, тапсырып, емтихан тапсырып, бағын сынама декен? Мен тізімнен көрген жоқпын. Кім қолынан қағыпты? Өкімет па? Болашақ па? Әлде біз ба? Сол себепті әргімнің өнерге бар таласы демекші, әргімнің де білімге де таласы бар. Өзіңіз айтпа, жасқа қарамайды ол. Даму үстінде жүрген адам, ол 60 жаста дамы ма, 90 жаста дамы ма? Қиын болды ма, өйткені, мысалы, мен білгенім, болашақ бағдарламасы мен барғанда, өзінің пәтерінді, неге залоққа қою керек? Қиын болғанда менде мынандай болды. Қазақ тілінен тест тапсырасыз, енді қазақ тіл тест деген ол менің қанымда жүрген дүние, менің ұлттық кодым,
бойымда сол себепті мен тілден қиналған жоқпын. Айлс? Айлс тапсырмайсыз. Стажировка айлс тапсырылмайды. Қазақ тілінен тест тапсырасыз, құжаттарыңызды жинайсыз. Және де сізбенен собеседование дейді, онлайн собеседование өтеді. Яғни, 5 жаңағы эксперт, шықандай независимый эксперт дейміз ғой, 5 адам сізбен бірге онлайнға қосылатта сұрақ қояды. Маған 1 эксперт қазақ тілінде қойды, 3 эксперт орыс тілінде қойды, 1 эксперт ағылшын тілінде сұрақ қойды. Мен сол қай тілде қойылды, сол тілде мен эксперттерге жауабымды бердім. Әрине, ағылшын тілінен деңгейім 3-ші деңгей болғандықтан, миымда жаңа қазақша ойланатын адамбыз ғой. Миымда оның бәрін ағылшыншаға аударып алып, кішкене жауап берген кезде, мынау баяу жауап бердім, бірақ нақты жауабымды бердім. Тек қана бір собеседование, иә, сонда? Собеседование өтеді. Бұл стажировканың. Қиын емес, иә, сонда? Қиын емес, қиын емес. Тек қана сіздің психологический тест өте көп болады. Сол жерде нақты жауаптарды берсеңіз болды. Мысалға, Америкаға визаларда да солай, ол сізге психологиялық тұрғыда көп сұрақтарды қояды. Мына стажировкаға баратын адамдарда да сол эксперттеріміз психологиялық сұрақтарға көбірек жақындау қояды. Және де тағы да онлайн, тағы да жаңағы жалпылама сұрақтар болады. Ол құрылыс саласы болсын, өнер саласы болсын, әртүрлі саладан психологиялық тестке жақындау тест болады. Оған да барынша жауап бердім, оның балдарымды көргенде, ол жерде ешкім отыр балыңызды бір есептеп сізге жарылқамайды ешкім, скидка беріп, оны компьютер өз есептеп шығарады, сол жердегі балдарымды көргенде де өзім қуандым. Құры жүрмеген екем ғой, даму үстінде екем ғой, біледі екем ғой деп. Сол себепті мен ойлаймын, жалпы адамды ғайбаттамас үшін, ол адам жайлы ой түйместен бұрын, жаңағы апайға айтарымда, жалпылама айтарым, сен ол адамның ішкі әлемімен таныс болу керексің. Не істеп жүр, не қолынан келеді, менің осы күнге дейін 12 жыл тарихы бар АИ театры, әлемдік халықаралық театр фестивальдерінен 5 бірдей бізде гран-приіміз бар, бас жүлдеміз. АИ академиясы 3 жылдан бері жұмыс жасап келатқан, қазіргі таңда 300 бала оқитын. Деңгейіміздің, кружоктың үйірмен деңгейі емес, қазір біздің балалардың бәрі сериал, кино, жоба, дубляж. Олт Диснейдің бүкіл мультфильмін біздің балалар дубляж жасайды. Қазақстан дауысы Евровидениенің алдын бермейді финалистері біздің академиямыз оқушылары. 6 жас, 7 жас пен 17 жас аралығында. Ол да үлкен жетістік. Және балалар театры ашылды осыдан 1,5 жыл бұрын. Ол жетістік. Қазақ ұлттық өнер университетіндегі Айгүл Иманбаева шеберханасында оқып жатқан шәкірт, ол шәкірттердің бітіргенінің жетіп жатқан биігі, сонда мен шошқа тағалап жүрмін ба? Жалпы өнерде, өмірде сол себепті ана апама айтарым, танысып алыңыз, Иманбаева деген мен боламын. Болашақ бағдарламасымен оқып келгеннен кейін отработка деген бар. Мысалы, Гүлмира Дайрабаева, мен сұхбат алдым Гүлмирадан. Ол мысалы қазір үкіметте жұмыс істеп жатыр. Өйткені онда, уже басқа вариант жоқ, да? Сен болашақпен оқыдың. Будь добра, отрабатывай. Вот сіз ерден стажировканы қайда отрабатывай дейсіз? Мен ойлайым, жалпы мемлекет жіберіп жатқаннан кейін, енді ол да ұлт үшін осы жердегі елін көтеру үшін ойлап табылған бағдарлама ғой, тәжірибесін өсіріп, еліне қызмет ету үшін. Мен одан қашпайым, жалпы мен еңбектен қашқан адам емеспін. Және де ол бизнес ташып, анан ашып, мынан ашып, бәрін ешқайда ешкім көтеріп әкетпейді. Оның барлығы ұрпақ болашақ үшін қалатын нәрсе. Неге қызмет жасамасқа? Шақырып, қай жерде мен отработка жасайтынды әзірге мен оны жоспарлаған жоқпын. Үкімет, әкімшілік. Жоспарлаған жоқпын, тіпті білмеймін, мен қазір сен айтқаннан кейін ойланып отырмын, интересно, мен шынымен де қайда барам деп. Ол обязательно. Бірақ білем, келгеннен кейін мен отработка жасайтынымды білем, және жасауға дайынмын. Ал енді отработка жасамасаң, сонда сіздің пәтеріңізді алып қояды. Жоқ, негізгі қазір ондай емес екен, қазір жаңа кепілдікке пәтер қоймайсыз, адам қоясыз. Мен екі адамды қойып кетіп бара жатырмын. Кім ол сонда? Бағлан әріптесім, және де өзімнің командада оқу, не, академияда жұмыс жасайтын ұстаз, педагог жұлдызды. Бағлан Абраимов? Жоқ, Бағлан Имангазинов менің әріптесім. Университетте істейтін, екеуін күлем ғой кейде. Мен кемей қалсам, екеуің үкіметке өтесіңдер, құдай сақтасын. Сол үшін жіберген жағына, егер үкімет өз жіберетін болса, қай жағына болса баруға мен дайынмын. Жалпы ұлтқа қызмет ету деген өзі мінезден ғой белгілі. Келгеннен кейін жасау керек, қызмет ету керек, ода тұрған не бар? Сөйтіп сен көтермесең, мен көтермесем, басқа оқып келген адам жатқан адам көтермесе, ұлт не болады, ел не болады, өнер не болады, мәдениет не болады? Меніңше өте әдемі жоспар секілді.
құрылған болашақ бағдарламасы. Айгүл, бір-екі жыл бұрын, даже бір жыл бұрын, по-моему, сіз тұрмысқа шығайын деп жатыр деп жаналықты естідім. Содан кейін ешкім мені тойға шақырған жоқ. Сен әдем көлігіңді дайында. Менде дайын тұр. Ақмарал маманы дайында. Менде бәрі дайын тұр. Заграм паспорт дайында. Шенген, британский, американский. Той Қазақстанда болмайды. Ол шетелде болады. Мен баяғдан айтқам саған. Ал енді қай субота екенін білмейм. Бір субота. Точно болады, құдай бұйыртса. Жоқ, жалпы, анау не деуші? Тесік моншақ жерде жатпайды дейді қазақ. Әркімнің құдайдан үміті бар деген қазақта жақсы сөз бар. Ол біздің кейде бір комплекстеріміз, ойбай, бетмей, 30-дан асты, 40-дан асты, ұялмай ма күйеуде бала сөзді деген. Ол да бір заңдылық айтылатын, біздің кейде бір өзіміздің бойдағы бір болатын комплекстің әңгімесі ғой. Ал негізі менің балам айтпақшы, қай жаста да бағы ашылып жатса әйел затының, ол бақыт, қуаныш, мама ода тұрған не бар деп балам ұрсат маған. Және де баламның сөзі маған айтады, мама, мен үшін әйелдің эталоны, мен үшін сұлулықтың эталоны, ақылды әйелдің эталоны ол сенсің дейді. Мен саған ұқсайтын келіншек алам дейді. Мен әйелім сен сияқты ақылды болғанын қалар едім, сен сияқты сұлу болғанын қалар едім. Ал енді сұлу әйел жалғыз болуға тиісті емес дейді. Мен баламның сөзі, енді 25-ке келді ғой. Мама, папам үйтіп-бүйтіп өмірін құрды ғой дейді. Сен жалғыз қалуға тиісті емессің дейді. Бұл мен баламның сөзі. Бірақ сіз қанша жыл жалғызсыз? Қазір балам 25-ке келді ма? 24 жыл. 24 жыл. 24 жыл. Енді жалғызым деп ойламаппын, шынын айтсам, анау айтады ғой, реактивный, проактивный адамдар болады деп, менің погодам, ауа райы менің ішімде. Мен жаңағы бір жерге кіріп барсам, не деуші еді, ойбай, жалғыз бұл ғой, күйім жоқ қой деп қысылатын адам қатарынан емес, болмаса оны бір комплекс ұстап, оған фокус ұстайтын адам емес. Өйткені мен жүрегімде жалғыз емес екенімді білемін, және жаным, менде гармония бар өзіммен, өзім ішімде. Сол себепті анау бір жерге барғанда комплекс деген нәрсе менде атауымен жоқ. 24 жылдың ішінде сізге приложение жасады ма? Ой, конечно. Неше рет? Айтпай ақ қойыншы десең. А бірақ сұхбатты откровенно болады дедік қой. Ну ладно, айтайын. Білесіз? Деп санап отырсың. Да, 15, 16, 17, 21. 25 жылдың ішінде бір 10 рет жасалған шығар енді. 10 рет? Жасалды. Жасалды. Енді ол неге сіз жазбадыңыз? I said yes деп. Фотоны қойып ана инстаграмда. Мен ана инстаграмда қолына сырға сақина салып алып бүйтіп қойып, оны бүйтіп теріс қарап алып, қолын көрсетіп, оны біреу ұстап тұрып. Оның бетін анау тигр жасап. Иә, тигр жасап қойып, мына жерде гүл ұстап түсіп, ондай мен жалпы табиғатымда жоқ. Ол әлемді бір құдай білсе, және мен ет жақындарым ғана біледі. Мен ол нәрсе ұнамайды, мен табиғатыма жат нәрсе. Істей алмаймын ондай нәрсе, мен инстаграммен бөлісе алмаймын. Ал одан кейін психология бойынша да жалпы өзі инстаграмда бақыттымын деп айғайлайтын адам бақытсыз ғой жалпы. Ал бақытты адам ол үндемейді, ол бөліспейді де керек десеңіз. Өйткені бақыттың өзі тыныштықты жақсы көреді. Ал енді құдайдан үмітім бар, Динарочка, міндетті түрде мен тойға шақырам. Заграм паспортын дайындай бер. Сонда 10 рет сізге приложение жасады, неге сіз yes деп, да демедіңіз? Yes деген сөз болмады, неге дейсің ғой? Что останавливало? Мен өзімнің басында таракандарым өте көп болды. Ол менің тағдырыма байланысты, не только менің жаңағы бұрынғы күйеуіме қатысты емес, ол менің әке шешеме де қатысты, ол менің ата-бабаларыма да қатысты, менің тамырыма, ата-тегіме, өзіме барлығы менің миымда кәдімгі блок болып тұрды. Чакра дейтін болсақ, менің мына 5-ші чакрам, шығармашылық чакрасы менде жабық тұрды. Мен тіпті бұрынғы ән айтқандарым, мен сөйлеген вибрация дейді ғой, дауысыңды естігенде қазіргі дауыс екеу екі бөлек. Маған бір рет Музарттың студиясындағы Паша звукорежиссер айтқан, Айгүл, сен не істедің дауысың менен? Сенде үлкен не өзгеріс, даусың сенің ашылып кеткен
диапазоны кейін көп кеткен, не істедің, прям постоянно вокалом занимаешься, деп мені Паша сұраған. Мен айтам, Паша, мен жеке өмірімдегі өзімнің проблемамды шештім, деп мен сонда айтқам. Шынымен де солай, өйткені дауыс үн сенің ішкі состояниянан не хабар береді. Сол нәрсе менің қанша сондай мүмкіндік, қаншама сондай әдемі сәттер болса да тұрмысқа шықпауыма блок жасаған ол менің тағдырымдағы қиындықтар. Менде блок болып тұрды. Мен оның бәрін шештім. Практически бәрін шештім. Мүмкін кішкентай-кішкентай бір таракандар қалған шығар. Негізгі үлкен проблемалар шештім. Бала кезіңіздегі проблема? Бала кездегі проблема, иә, бәрі бала кездегі ғой. Бәрін шештім, бәрін орнына қойдым. Қашан шештіңіз? Қашан дейсің ба? 2 жыл бұрын ғана. 2 жыл бұрын ғана. Представляешь, сонда мен 40 жылдан аса уақыт блокпенді мынандай тасты, грузды жүрегіме арқалап өмір сүрген. Мен иногда ойлаймын, менің окружением, мені қоршаған орта мені қалай маған шыдаған, менің жалпы бүкіл мендегі проблемаға, оның барлығы подавленный эмоциям, білесің қалай шығатын сыртқа. Ол атылып эмоциямен шығады, ол жақындарыңа шығады, жұмыста шығады, достарыңа шығады, соның бәрін қалай көтерді, настолько олар мен жақсы көреді, сонда соның бәріне шыдаған деген кейін ой түйдім. Мен сізді где-то 15 жыл білем, иә? Ешқашан мен оны көрмеппін. Өйткені Айгүл Иманбаева это про позитив, улыбка, шутки, смех. Егізіле бізде Динара, супер, супер. Қараған кезде өте бір ұтымды алған ән болды. Сосын бағасын 1-2 деп қоя салады. Мен даже ренжімеймін. Мен айтпаймын мысалы, да, бағдарламадан кейін. Айгуля, мы же с вами дружим, неге сондай маған баға қоясыз. Даже ренжімеймін, потому что, ну, вы были всегда про позитив. Динара, мен сен өткенде бір рет. Осыдан бір ай ба, 2 ай бұрын мен саған жаздым, Динарочка, я тебя обожаю, деп есіңде ма, білмеймін. Сен миллион жұмысы мен есіңде қалмаған шығар, мен саған жаздым. Неге десең, сен мен поляма өте жиі кіресің, себебі ренжімеу, адам жамандамау, өкпелемеу, жаңа қатты ішіңде сон тасық көтеріп жүрмеу дегеннің бірден бір образец, ол сенсің. Рахмет. Тюм, кетесің, да, кәдімгі. Өмір тамаша. Я уақыт жоқ еткен сен күнде даму үстінде жүрген адамның жаңағы апам секілді біреу жайлы пост жазып отыруға уақыт жоқ, ол энергияны талап етеді. Даже лайк басуға уақыт жоқ. Сол нәрсеге мен сені қатты қызығып, өте бағалап үйренгім келеді. Өмірдің өзі ұстаз ғой, өмірде кездескен адамның бәрі бізге ұстаз, сен мен ұстазымсың. Мен сені сондай жақсы қасиетті ылғида үйреніп жүремін. Мысалы, кейбір адам бір қиналса, бір роман жазады. Бір жақсылық бірдеңе болса, тағы да роман жазады. Одан қалса, психологиядан ақыл айтып кетеді. Менің жаңағы не деуші еді, өзімнің тәрбием өзіме деп көбінде өзімді түзеуге тырысам, біреуді тәрбиелеуден гөрі. Ал енді сыртқа білдірмейтін себебім, менің мұңым, менің тағдырым кімге керек, онсыз да өмірдің өзі, заманның өзінің ауыр бір жүгі бар, арқалап отырған ауыртпашылығы бар, заман. Өйткені мына бірақ біреуге ол сабақ мүмкін болады. Сабақ болса, сондай бір мысалға оқу орны болмаса, сондай бір орта шақырса, мен күшті ашылып көп нәрсені айтам. Инстаграмда айту енді менің, білмеймін, мен болмысыма жат ол. Менің сөздерім далаға шығып кететін секілді болып тұрады. Мен күнделік жазатын адам, мен оның бәрін күнделікке түсіре беремін. Ол күнделігім ертең мемуар болады, күнделігім ертең кітап болып шығады. Келетін ұрпақ бар, өсіп келе жатқан. Соған егер менің іліп алатын, керек дейтін дүнием болса, тастайтын нәрсем жиналып жатыр. Және мен Дулат ағамен, Толымбек ағамен, Қали ағамен, Сәрсенбай, Асанәлі аға, Тұңғышбай аға, Досхан аға, мысалға Иранғайып, қанша мүйізі қарағайдай, кәдімгі мәдениет пен әдебиеттің үлкен жүгін көтеріп келе жатқан алыптарменен мен кәдімгі сырласып, мұңдасып отыра аламын. Мен сол кісілермен отырғанда көбінде сол кісілермен көп ашылады екен. Ал мынау көп бүйтіп шаба алмайтын, шабыттан әңгіме айта алмайтын ортада мен ештеңе білмейтін адам сияқты көбірек тыңдайды екен. Ал өзімнің шәкірттерімнің алдында көбірек беруге тырысамын, айтуға тырысамын. Сол білдірмегенім менің тағдырым кімде жоқ, екінің бірінде бар. Бір кем дүние әр қазақта бар. Енді ол мәселе шешілді ғой? Шешілді. Айтып берсеңіз, ол 40 жас
ешкімге айтпай сырыңызды, өзіңізбен бірге жүректе тас болып, жүк болып, да, ұстадыңыз. 20 жылдан аса мен психологияны сүйегім бөлек, етім бөлек қойған адамын. 20 жылдан аса уақыт мен психологияны зерттеп өзім үшін. Өзімнің тағдырымдағы, өмірімдегі нәрселердің, сұрақтардың жауабын беру үшін мен психологияны көп зерттедім. Жаңағы айтып отқан психологияның бәрі исламда бар. Ол жаңағы қазіргі айтып отқан психология кеші оны ислам дәлелдеп тастаған. Тек кейде Құранның ең алғашқы бетінде бар ғой. Құран ақыл иелері үшін түсірілген кітап. Мысалға, оған біреудің өресі жетсе, расшифровкасын жасауға тапсырлеу біреуінкі жетпей жатады. Мен мысалы, екі рет Құран кітапты оқыған адамын, мен былай айтқанда тапсырлей алмадым, расшифровкасын жасай алмадым. Сөйтіп өрем жетпеген шығар дәл сол кезде. Содан мен кітаптан іздей бастадым психологиялы. Кітаптан бір дүниелерді оғынып, түсініп, жаңа кейбір тренингтерді өзім жасай бастадым. Сөйтіп жүрген кезде осыдан 10 жыл бұрын мен қазір дос боп кеттік, Нейля деген психологмен танысам, қазір құрбымдай болып кетті ғой. Содан Нейлямен жұмыс бастадым. Қалай бастадым? Менде жаңағы мидың, мишықтың ішіне кіру жұмысы процесс өте ауыр екен. Анау, егер жақсы наставник, путеводитель болмаса, сіздің жынырып кетуіңізде әбден мүмкін екен, психологияда ол ойыншық емес екен, өз алдыңызға практиковать етуге болмайды. Содан жұмысты жасап бастаған кезде мен түсіне бастадым, менде қандай мына мишықтың ішінде, мына жақта жатқан дүниелерді мен біртіндеп шығарған кезде, әр проработкада психологпен мен бірде құсам, бірде өкіріп жылайым. Бірде жаңандай, не болады, состояние разный. Мен соң бәрін 7-8 жылға кетті басынан өткізіп келе жатырмын. Не үшін, кім үшін? Бірінші, өзім үшін. Мен ертен қартайғанда түрлі-түрлі ауыр, жазылмайтын ауруға шырап, тағдырымды, өмірімді өкінішпен өткізіп, сондай бір бейтке олай барғым келмейді. Ол менің қолымда. Султан Махмұт Торайғыров айтады, жақсылық көрсем өзімнен, жамандық көрсем өзімнен, тағдыр қылды деген шығарамын сөзімнен дейді. Егер Құдай сізге өмір бергеннен кейін, күресті қатар берді бізге. Бізге жол берді, тарам-тарам, таңдау берді. Енді оны маңдайға Құдайдың жазған деп Құдайды кінәліп қажетіне, болмаса сені кінәліп, екінші-үшінші адамды кінәліп қажетіне. Бергеннен кейін мен күресуім керек. Мен сол жолға түстім, өзім үшін, өзімнің болашағым үшін, өзімнің кәрілігім үшін, өзімнің ең соңғы бейтке баратын жолыма бару үшін, айтады ғой, достойны бару үшін. Және менің бойымдағы көтеріп жүрген тас балама өтіп кетпесе екен. Баламның тағдырына әсер етіп, ары немереме өтіп кетпесін деген нәрсемен осы нәрсенің барлығын әке-шешем кесе алмаған шығар, ол кезде совет өкімет заман басқа. Мен кесейін, мен тоқтатайын балама өтпесін деген ниетте мен осының бәрін қолға алып жұмыс жасай бастадым. Әр проработка Нейля мен әр жұмыста мен әр түрлі дүниені бастан кешірем. Бірақ ертесі жақсы бір қадамды сезінем. Жақсы бір қадам, жақсы бір өзгеріс, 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 бір светлый нәрсе, жап жарық нәрсеге келе жатқанымды жүрегім сезе бастады. Мен тоқтаған жоқ. Жеңіл, да, жеңіл. Жеңіл, мен қитесе ренжігіш болатынмын. Қитесе бір арқалап жүре берем. Білдірмеймін сыртқа, бірақ мен арқалай соң. Ал енді ең үлкен тас ол менің әкеме деген тас болды да. Және мен әкем мен шешем екі жаққа кеткелі, енді осы тема неге айта береді дейтін шығар менің көрермендерім, оқырмандарым, бірақ бұл да екінің басындағы бар нәрсе. Жаңағы сіз айтқан сабақ болсын, біреу содан өзін сабақ алсын, неге айтпайсыз деп жатсыз, осындай бағдарламаларда ғана айтқын келіп тұрады, шынын айтқанда ашық. Шынымен де сабақ болатын нәрсе, мен 40 жыл араласпаған әкеммен, мен бір ініммен бір жағдай болған кезде мен айдап әкемнің ауылына бардым. Мінез бар менде, Құдайға шүкір. Мен еш уақытта жасырған емес. Менің тентек мінезім бар. Бірақ тентек мінез деген сөз, мен ақылсыз адам емеспін. Барлық нәрсені жүйемен. Бірақ осы жерде мен әкеме кәдімгі ауылына, үйіне бардым. Енді екінші әйелімен тұрады, қызы бар ғой. Сонда қатты айғайластым да, ауыр-ауыр сөз айтып, өлсең топырақ салуыңа келмеймін деген сөзді айттым мен. Ол өте ауыр, одан өткен ауыр сөз, наверно, болмайды. Солай айтып кеттім,
И содан кейін мен арада ойланыз қанша жыл өтіп кетті. Білмеймін қанша жыл өткен, өте көп жыл өтті. Тыныштық бермейтін да сөзде айтқанымда. И каждый проработкада сен түсінесің, сен әкеңді жек көрмейтініңді жүрегің түсіне бастайды. Әр жұмыс жасаған сайын психологпен. Жақсы көретініңді, және оны аңсайтыныңды, және оның саған өмір бойы жетпегендігі қасыңа жақсы көретіндігінің бәрлығын сіз просто... Сонда 40 жылдың ішінде сіз осы сөздерді, орысша айтқанда обиды, да? Вам нужно было высказать ее? Ну, можно было бы экологическим путем. Можно было бы не так в лицо үлкен адамның. Одан ар жүрегін ауыртып, мысалға. Одан кейін әкемді инсульт алды. Одан кейін, иә? Енді дәл менің әңгімемнен кейін емес, оның бәрі накапливается іште. Одан жалпы сол жылдан кейін, мен барып кеткеннен кейінгі жылдарда естідім, әкем кішігірім инсульт алып қалған. Жалпы осының барлығы маған сабақ болды. Бірақ жұмысын тоқтатқан жоқпын. Ол кезде енді бар психологпен әйелімен жұмыс жасамаған кезім ғой, сол нәрсені айтқанда. Кейін жұмыс жасап 7 жыл, 8 жыл болды ма, психологпен жұмыс жасаған сайын, бір жарық дүниені көре бастадым мен. Өмірдің әдемі екенін көре бастадым. Жағалауымда қоршаған менің полем дейміз ғой, менің айналамдағы жүрген бүкіл адамның жақсы қасиеттерін ғана көре бастадым. Сөйтсе маған жаңағы тәкапарлық эго, және де өкпе, амида мен ешнәрсе көрсетпейді екен ғой маған. Тек адамның минусын ғана көресің болды. Оған да осындай бағдарламас бұрындық болды, Амантасханның бағдарламасына талқылайыққа барып. Сол жерде аман папаңызбен табыстыңыз ба? Жоқ, табысқыңыз келе ма деді, иә дедім. Ол жаңағы жұмыс жасап жүрген кезім ғой. Онда папаңызға звондайық деді. Эфирде отырып осылай. Әкеңізге алғыс айтуға дайынсыз ба? Әрине, әрине. Енді дайынмын десем болады. Ал дәл қазіргі сәтте біз сіздің телефоныңызды алып, әкеңізге қоңырау шалсақ бола ма? Шалайық. Алло? Алло, алло. Папа? Ау. Бұл Серікқұл Иманбаевтың қызы Айгүл Иманбаева. Жаным, ренжімеші маған. Ренжімей сөйлесейікші. Бала мен әке боп, жай ғана. Айтпай. Жағдайың қалай? Жақсы. Денсаулық? Дай де. Биыл 70-ге келесің. Иә. Жасаймыз ба? Аман. Қайдасың? Үйде. Ауылда? Иә. Жерлашқа. Осы бізді, мені сағынып ойлайсың ба? Не болып ойламай? Ойламай. Вот мен қазір, мен қазір таңда, күнде мен сағынам осылай. Мүмкін жасым ұлғайған шығар, білмеймін. Көп нәрсе басқаша түсінетін болдым, бәріне басқаша қарайтын болдым. Кеш көрсе де түсінгеніңе қуанып отырмын. Мен келем. Мен келмейсің дейді ол уақытын сөйлесің деген екен. Өзіңмен ғана сөйлескім келеді. Өзіңмен кездесіп, отырып сөйлескім келеді. Қашан кездесе аламыз? Қашан келейін? Келгенде болмаса мен Алматыға алдырайын да, бір күні сосын кейін өзім шығарып саламын. Мен ертең қаскелең ана неге барамын кезге? Сонымен 4-5 сағат, 5-6 сағатта ерте екеміз бір жерге барып кездестік. Сол кезде мен жібердім ғой көзімнің жасын көл олып, аяғына жығылып тұрып кешім сұрадым. Барлық күнәларымды мойындадым. Сіз емес, мен емес, сізді туған, мен туған, сіз. Сіз қалай ренжісеңіз де, сіз бәрі орынды, бала менмін, сіз емес. Сол себепті де бүкіл кешірімді папамнан сұрап, аяғына жығылып, үлкен 6 сағаттай әңгімелестік. Қалай ренжейім қызым, мен саған қалай ренжейім, ішімнен шыққан балам емессің бе деп, ол кісіде бүкіл ішін ақтарды. Менің бір ақ арманым, сен
көзімнің тірісінде ана бір түйір қызым бар еді деді. Екінші жолдасынан сол қызымды өзінің үйіріне қосып кетсем деп еді. Мен сол арманыма жеттім деді. Ол енді жалғыз емес. Сен барсың, Лаура бар, Дәулет бар. Оның өзінің туған бауырлары бар. Ол жалғыз емес. Мен соған қуанамын. Мен сен ақылың барын ылғи да білетімін. Ол осы әңгімеге келетінімізді де мен сезіп жүргенмін деп папам керісінше маңдайынан сүйіп батасын берді. Сондай бір әдемі отырыс болды. Ендігі қызықты айтайын. Сол табысқаннан кейін менің бүкіл жасап жатқан жұмысымда жолдың бәрі ашылды. Ақшаның потогы орнына түсті. Адамдар күледі оған айтқанда? Күледі, күледі. Өйткені оған жібермей тұратын жаңағы айтқан эго. Жібермейді, обида, жібермейді, естіртпейді саған. Оның бәрі саған бір заезженный, бір сөздер секілді жаттанды, сөздер секілді болады. Және де мен бизнес университеттен бөлек, мен медреседе оқи бастадым. Екі жыл болып мен медреседе білім алам. Өйткені білем бұл психологияның да бүкіл өмірдің кілті өзегі исламда жатқан менің жүрегім түйсігімен түйсінем. Білім ала бастадым, бизнестен ала бастадым, тілден ала бастадым, психологиядан нәйлемен психологмен жұмысын тоқтатқан жоқпын. Сөйтіп жүріп, мен әкем, мен кешім сұрап табысқаннан кейін, сол күні үйге келдім, көзім бұлай айналып ісіп кеткен. Келе салдым, мамам телевизор көріп отыр екен. Мамамды да талай ренжіткен, жасыратын жоқ. Бірге тұрсам да мамама да обида менің жетіп артылады. Үйге келе салдымда мамамның аяғына жығылып кешім сұрадым. Мамам өзі екінші бір инфаркт алған адам. Денсаулығы біз тек мынандай күтумен отырамыз ол кісіні. Бас салып өкіріп жылап кешім сұрағанда мамам шошып кетті. Бірдеңе болды екен деп шошынды да мен. Не болды, не болды саған? Тыныштық па? Біреу ренжітті ма? Ұрысып қалдым? Жоқ, мен мамам тәте деймін. Жоқ тәте, бәрі нормально, бәрі жақсы. Тек мен кешіре көрші, мен сені талай ренжіттім, кешірші мен. Мына жерде былай айттым, мына жерде былай айттым. Болмайтын бір нәрсеге кінәлай беремін. Енді оның бәрі ана обида ғой іште. Қанша подавлять етсең де ол бір ситуация кезінде шығып кетеді. Сондай ситуациялар менде көп болды мамаммен. Соның бәрінен кешім сұрадым мен мамама. Мен тіпті ажырасқан кезде де баламды мамамнан ауылдан алып кеткен кезім болған ренжіп. Соң қазір қарасам ренжитін түк жоқ. Құдай-ау мен баламды бағып отыр ғой. Мәселе ода емес. Сол менің балалық кезімдегі проблемам сол нәрсеге мүмкіндік бермеген енді түсінемді. Содан мамамнан кешім сұрадым. Омырауын ашып алып тұрып сүйдім. Құшақтап тұрып сүйдім. Мен мамамның исін сездім. Біз сүйеміз ғой, жай сүйеміз. Почему-то әке шешені сүйгенде маманы. Но оның исін сезу, ол да бақыт екен сезді. Мен де атама мамамның исін де иіскемейді екен. Бала бол. Соның бәрін сезініп, өзім өткіздім. Кешіңіздерші, эфирдің бәрі жылау болды ғой. Сөйтіп мамамнан кешім сұрадында, сол күн мен күнделік жаздым түнде. Осы состоянияның бәрін күнделікке түсірдім. Жаздымда ұйықтадым, қатып ұйықтадым. Бұл болады ғой, кішкентай бала секілді. Қатып ұйықтадым. Таңертең ерте тұрдым да, андай жеп жеңіл, қауырсыннан жеңіл дейді ғой. Мамаңнан жаңадан туылған нәресте секілді, сондай состояниеде тұрдым да. А менде әдет таңертең тұра салам да, терезені ашам да, күнмен амандасам. Мен күнімді солай бастаймын. Сол күнгі терезені ашып күнді көруім, күнді сезінуім менің кішкентай Айгүлдің сезінуі болды. Мына Иманбаеваның емес, бәрін жасап алған, жұрттың алдына шығып алып, бір гламур болып, бір әдемге ол емес. Кішкентай қыз, иә? Титтай баласың, без помощи, кішкентай Айгүл күнмен амандасты. Мен сонда денемнен өткіздім. Осының барлығы таңертеңгісін мен барлығын жүрегіммен кешіріп, барлығын қабылдап, жеңілдеп жүрегімнің тасы кетіп, тасты алып тастап, жүрегіме тыныштық орнаған сол күн сезіндім. Мен және осы состоянияны мен сол күнделікке жаздым. Ол 7 март. Күнделіктің жазылған уақыты түнгі сағат 3:45. Таңертеңгі осы көңіл күйді состояниені сезінген уақыт таңертең 8. Мен бастан өткіздім. Бұл бақыт.
бақыт деген не десе, мен осын айтар едім. Оның бер жағындағы досқа ренжу, басқа бір туысқа ренжу рөл ойнамайды екен. Оның барлығы өзімен өзі орнына түсе қалды да. Енді сіз ешкімге ренжімейсіз? Мүлдем ренжімеймін. Өйткені Құдайдың есебі түгел. Жоғар жақтағы бізге жасап қойған жаратушының схемасы дұрыс. Мен айгүл болуым үшін, мен қоғамға пайдамды келтіруім үшін, мен жолымды салуым үшін, мен осындай мықты болу үшін маған осындай тағдыр берді. Кәдімгі таспалы дейді ғой, мынау тағдыр. Өрілген бір қамшымен өрілгендей ұрып тұрып берген тағдыр да маған бес батпаң. Мен соны кілттерін әлі шешіп келе жатырмын, бірақ ауыр кілттерін шешкен секілді болдым. Берілгенін де түсіндім. Неге Иманбаеваға осы Титтай Айгүлге осындай бес батпан тағдыр? Бұл біреу үшін бұдан да бес батпан тағдырлар жетеді, бірақ ол мен үшін менің иммунитетім көтеретін тағдыр осы осылай болып тұр. Бұдан да ауыр болуы мүмкін біреудікі. Егер сол бұдан да ауыр тағдыры бар адам соның ақылы жетіп, өз ізденісін тоқтатпай, сынбай ізденетін болса, ол адам үлкен биікке жетеді. Ол миссия әр жаратылып келген кезде жер бетіне Құдайдың әрқайсымызға берген ставкасы бар қойған. Тек соны кілтін шеше білсең ғана жетесің. Шешпесең ауруды күте бер. Шешпесең сорлаған тағдырыңды күте бер. Шешпесең сол анау жетпейді, мынау жетпейді, кедей саналы адам кейде арамызда бар ғой. Арзан нәрсені жақсы көреміз, бесплатный нәрсеге жүгіреміз. Болмаса бүкіл окружениені жамандап, соларды кінәлап отыратын адам қанша. Бекер, бекер нәрсе ол. Сіз өзіңізге қарай жүрсеңіз, өзіңіздің яңызға, ішкі меніңе жүрсеңіз, сол менді жеңсеңіз, онда бүкіл өмірдің кілті ашылатын мен практикамнан өткіздім. Сол бекке менің бейгімдегі мен жеттім деп ойлаймын. Және де баламменде конфликт өте көп болатын. Біздегі конфликт көбінде тек бір тазалыққа ғана болады. Біздің үй ішімізбен тазалыққа бір зациклен адамдарымыз да. Бытовой сұрақтар. Иә, бытовой. Әйтпесе менің баламның ой өрісі кейде әсіресе әдебиет, мәдениетке келгенде мен қалып қалам баламнан. Балам оқыған кітаптардың көбісін мен оқысам да жете түсінбеген болып шығамын. Бірде айтады, мама Достоевскийдің идиотында мына цитата бар ғой, соны деп мысалға келтіріп отыр. Мен айтам, Асёка, мен идиотты оқымап едім деп едім. Мама, қалай сен шәкірт тәрбиелейсің, неге оқымайсың деп маған осып салды мысалға. Одан кейін Бразилияның, Японияның, Қытай, жалпы орыс, жалпы бүкіл мәдениеттің әлемдік классика, қазақтыкін екі бастан қазақ классикаларын біреуін жібермей оқиды. Және екеуміз жарысып оқимыз да, бірге отырып кітап талдаймыз. Менің кітаптың түсінігім баламнан көбінде қалып кетіп жатады. Мен балам да маған ұстаз. Мен тудым ба, сен тудың ба деген әңгіме мен айтпаймын, мен баламнан үйренем керісінше. Ал экс-күйеуіңізге әбиді жоқ па? Дым жоқ екен. Дым жоқ болған. Мен оны өзімнің бала кезімдегі проблема шешілгеннен кейін, ол бұрынғы күйеуімнің проблемасы өзімен өзі шешіліп кетті ма, сондай болды қызық. Тек баламның әкесі ретінде тілеуін тілеймін, амандығын тілеймін. Өйткені мен де балам үйленгенде қасқайып тұрып, әкесінің, Алла білет, әкесінің тұрғанын қалар едім, өзінің әкесінің. Енді мен баламды алып алып, күйеуге тиіп алып, мынау сен папаң, папа деп айт, деп фамилиясын беріп, балам олай травмовать етпеймін. Ну, енді уже 25 жаста, әрине. Енді егер ақыл бермесе, ондай да болады әйелдерде. 14 наурызда сізде Алматыда жеке концерт өтеді. Мен деген. Мен. Мен. Соған сіздің папаңыз бола ма? Иә, болады папам. Енді концерттегі менің көрерменіме дайындап отырған сюрприздарымды, тосын сыйларымдың шет жағасын айттым деп ойлаймын. Бірақ бұл бер жағы ғана, Динара өзің айтқан, мен дәл сол концертке келген көрерменге барлық осы өзің айтып бастаған әңгімемнің нүктесін де, бүкіл сырын да сол концертімде ашамын. Ол сонда тек қана концерт болмайды, онда получается жүрегіңізді ашасыз. Мен ғой, өйткені мен деген атында тұр, ол менің әлемім. Менің концертім тағы бір ерекшелігі, менде басқа әншілер ән айтпайды. 5-6 әнші, 10 шақты ән мысалға әріптестеріміздің концертінде қонақ болып құттықтап айтады, ол менде ол жоқ. Менде болады, бір-екі әнші бар, бірақ оның өзі менімен дуэт әнінде. Қалғанының барлығы
киномен өрілетін, және менің ашылады. Мен кіммін? Қайда барам? Ең соңғы тоқтайтын менің аялдамам қандай? Осы сұрақтың жауабын бәрін мен концертте ашып айтам. Менің әлеміме келген адам 2 сағат сүңгіп кетеді да, өзіне керегін алып қайтады. Ол мұңайып қайтуы мүмкін, ойланып қайтуы мүмкін, шабыттан күліп қайтуы мүмкін, жылап қайтуы мүмкін. Кім нені көргісі келеді, менен соны көріп қайтады. Жалғыздық ешкімге жараспайды. Сіздің, может быть, фанат, возлюбленный концертте бола ма? Болады. Болады. Кетердің алдында. Екен бірге кетеді ол. Ой, бай, бәрін, кәмен отсам, бәрін айтам, құрсалып, сәш мұнаны. Сіз сонда Ұлыбританияға болашақ жарыңызбен кетіп бара жатырсыз. Айтпай. Уже айтып қойдыңыз. Сізде тамағы ұрғап кеткендей мұшырды. Блин. Мамам айтатын еді, осы тарсылдатып айтып-айтып тастайсың, бір нәрсені айтпай қоя аласың ба, болған жа деп ше. Осын алып тұсайсың, аш, Динар. Почему? Мен өте қуаныштымын. Мамам ұрсат. Почему? Мен 46-ға келсем де мамам ұрсат деген темадамын, көрдің ба? 24 жыл жалғыздық, но это too much. Это too much. Біздің құрбымыз баян мысалы там, даже бір күн жалғыз болған жоқ. Сразу баста күйеуге шықты. Айтып тұрмын ғой мен сол ол күйеуден күйеуді ауыстыра бергенде пайда жоқ қой, өзің проблемаңды шешпесең ол проблема қайтадан қайталана береді. Просто сен адамды ауыстырасың, проблема ауыспайды. Енді шештім, енді маған сол баянның өзі айтқан, между прочим. Испанияда жүрген кезде маған смс жіберді, Айгуличка, сен тұрмысқа шығайын деп жатқан жоқсың ба, мен түс көрдім деп, сөйтіп түсін айтып бер, мен просто так түс көрмейім деп. Вообще, яғни сіздің қасыңызда... Аузыңа май дедім. Яғни сіздің қасыңызда болу, вот қандай ер азамат болу керек? Рухани бейік. Мен жалпы, рухани бейік болмаса адам тұра алмайды. Материя ол есі дұрыс адам. Қолынан іс келетін адам, ішіндегі жылқысы бар адам 40 жасқа дейін, тіпті 35 жасқа дейін, потолок 40 жасқа дейін материалдық жағдайын жасау керек. Пәтер, көлік. Необходимость дейді ғой жасау. 40-тан кейін сіз руханият әлеміне перетрансформация дейміз ғой, рухани әлемге өту керек. Ал егер 40-қа дейін не материалдық жасай алмай, не руханиятқа өте алмасаңыз, сау болыңыз, онда өмір сүрудің қажеті жоқ. Қазақ оны не деп айтады? Қартайғанның бәрі ақсақал емес дейді. Қартайған адам бәрі ақсақал емес, ақсақалдық бөлек дейді. Ал ақсақалдылыққа қай уақытта барасыз? Сіз рухани әлемге өткен кезде кемелденіп, әрі қаратай руханиятқа қадам аттағанда. Мен осыдан өткенде ғана мен Алматыда Дулат Исабеков белгілі жазушы, драматург ағам сырқаттанып қалды дегенге жаным шығып кете жаздады, өйткені ол кісі руханият әлемінде кәдімгі менің ұстазым. Ұстаздарым өте көп, бағаны айтып кеттім ғаттарын, бірақ Дулат ағамның орны бөлек. Содан Алматыға келесіп жүгіріп Дулат ағам үйіне бардым. Сонда Дулат ағам айтады, әй Айгүл, мынау шешемнің жатырына біткен кезде соғып тұрған жүрек 85-ке келді, әлі соғып тұр. Сол жүрек менің жүрегім ба соғып тұрған, мен әлі тірімін ба дейді. Және екінші бір нәрсе айтты, аға, 100-ге келесі, 103-ке келесі деп мотивация беріп жатсам, керегіне оның дейді. Ну, хотя бы 95-ке келесіз, солай өзіңізге мандай бір настрой жасаңызшы деп айтып жатырым, көрсетсем. Айгүл, мен бөртені жазғаныма, міне, қанша жылдан асып кетті дейді, енді бір 2-3 жыл, дәл жылын есімде жоқ, бөртені жазғалы, бөртеден кейін шығарма жазған жоқпын. Мен үшін 95-ке келуім керек дейді. Мен мәдениет әлеміне, руханият әлеміне мен қазір еш нәрсе беріп жатқан жоқпын ғой дейді. Мен тоқтап қалдым дейді. Көрдіңіз ба, ана ағамның өзіне қойған бейігі, өзіне деген талабы қандай, 85-тегі адам өзіне сұрақ қой, өзінен талап етіп отыр. Ол неге жастар жазбайды деп біреуді кінәліп отырған жоқ. Неге Дулат Исабеков бөртеден кейін ағам, әлі мен сарқылып тұрмын, маған жазу керек қой, мен тоқтап тұрғаннан кейін ары қарай қалай мен деген өзіне сұрақ қойып отыр. Енді Дулат ағам... Именно осындай адамдар көп тұрады, иә, өйткені польза келеді. Әрине, ол кісілер қажет, жүру керек, және ол кісінің бергені мол, берері мол әлі.
ол кісі 85-ке келіп, қартайған жоқ, ол кісіден әрі қарата үлкен дүние шығады. Ал сіз өзіңіз жаныңызда қандай жасқа сезінесіз? Ой, я женщина без возраста. Мен ылғи сөйтіп айтам. Ну, 25, 30, может быть, 20. Или 21. Может, 18 десеші. Жоқ, Динарочка, мен мынандай жас деген лимит жоқ екен менде. Қарай енді, 25 жастағы қыздар бар, который кемпір сияқты. Ол энергияға байланысты, сенен қандай энергия шығады. Сол үшін қаз мен 25 десем, 25 үшінде кемпір сияқты қыздар бар. 35 дейін десем, әже сияқты қыздар бар. 18-де де тәте сияқтылар бар. Қайсына мен қазір подгон жасарымды өзімді білмей тұрым да. Сол себепті возраст деген нәрсе ол биологиялық тұрғыда ғой. Руханият әлемінде неге адам өлгеннен кейін оның жаны, рухы мәңгілік жасай береді да? Өйткені ода жас жоқ та, өлшем жоқ. Сол өлшемі жоқ әйел мен шығарым, Құдай біледі. Менің миымда, өзіме деген жасымда өлшем жоқ. Сізде ешқандай комплекс жоқ, иә? Мысалы, сізге комплексім жоқ. Бұрын болған, мен мысалы, 5 ел маңдайым бар, жұрттар ойлайды, шаш түсіп қалған ба деп. Кейде сұрақ қояды, мә, қасқа шашыңыз түсіп қалған ба деп, мен айтамын, бір тал шашым түскен жоқ, 5 ел бақ мынау деймін ғой. Мысалы, бұрын ұят болмасында жүргенде мынандай челкамен тұрғызып қоятын еді, қолым оқыған кезде. Сол кезде комплекс. Гүлім күзде тоңып, ана деп ән салам. Кетейін мейлі жүзге толып, бөбекпін мен саған. Мама, мама, мама. Мәңгі дос сен ғана. Мысалға, маңдайыңды ашқанға. Маңдайым маған қазір комплекс деген нәрсе жоқ. Жалпы менің жаратылысымнан, мына фигурама қатысты мен ондай комплекс болған емес. Ал енді білім жағынан, ой жағынан, өре жағынан, интеллект жағынан менде комплекстер болды. Мысалға, жаңандай Дулат ағам менен отырған кезде Төлен әбдіктермен сіз отырып көріңізші. Сенің инстаграмдағы темаларың болмаса, анау мынау арзан қол әңгімеңмен ол кісілерге мысалға сен жарыса алмайсың, ұят нәрсе. Сен оның қасында кедей бишара секілді сезінесің. Баяғыда Қабдеш Жұмаділов ағам тірі кезінде, аға сәлематсыз ба, қалыңыз қалай, шығармаларыңызды жақсы көремін деп, Дарабозды оқыдың ба деп сұрақ қойған маған. Екі том роман оқыдым аға деп. Кім Әзілхан Нұршайықов ағам көзінің тірісінде де жаңағы менің мына махаббат, мәңгілік махаббат жыры кітабым сыйға тартты да, кейін көргеннен кейін оқыдың ба, қалай екен деп, көрдіңіз ба? Мен сол жағынан келген кезде, интеллект жағынан, мен сондай өресі биік адамдарменен әңгіме құрып бір дастарханда отыра алам ба, отыра алмайым ба, сол кездерде комплекс болған. Ал қазір мен ол кісілермен кәдімгі сыр шертетін жағдайға жетіп қалдым, шүкір деймін де. Соған қарағанда өсу бар ау. Комплекс деп соны айтуға болады. Ал енді жылтырақ нәрсе, несі комплекс болады, несі бар? Косметолог, проблема жоқ. Морщины. Құрсын, жақсы көремін мен. Морщинамды да жақсы көремін. Пластический хирургқа барасыз ба? Кетіп бара жатырмын. Мынау менің эфирдегі предпоследний осы көзімен отырғаным. Блефаропластикаға кетіп бара жатырмын. Оны ашық айтамын. А зачем? Сендерге не болған? Бәрің өстіп айтатын болсыңдар, өткенде баянда сөйтіп бұрсат, зачем деп. Жазылып қойдың болды. Ақшасын өзі төлеп қойдың. Ақшасын төлеп қойдың барам. Қабағым түсті. Өмірімде бірінші рет кестіртуге бара жатырмын енді. Қорықпайсыз, иә? Енді қорыққаннан не пайда болды? Ол сонда сахна требует или просто өзіңіз? Ешкім требует етіп отырған жоқ еш нәрсе менен. Өзіме өзім сондай бір не қойып қойдым. Білмеймін. Концерттің алдында, иә, сонда? Ойлаш, концертке алдында екі апта бұрын жасалады да. Қорқытпа, қорқытпа, пожалуйста. Енді сені айтпаш, Динара, мен уже ойланып қалдым. Концерттен кейін хотя бы? Концерттен кейін, сау бол Қазақстан. Я уеду жить в Лондон, болады. Астана будет сниться. Сіз енді болашаққа барғанда хейттен қорықтыңыз ба? Ойламаппын да оны. Мені біреу жаңағы жерден алып жерге салады, жазады, ойбайлап, ойбай, өкіметтің гранты Иманбаеваға кетіп қалды деп біреу жылайды, шашын жылады деп ойламаппын. Өйткені оқиым деген адамға өкімет мүмкіндік жасап отқан, ол өкімет тарапынан үлкен көмек, ал мен үшін мүмкіндік. Менің ойымша, өйткені сіз Фейсбукта просто жоқсыз. Я жоқ. Өйткені Фейсбукта осындай... Мен Инстаграмда да соп жоқ. Да? Өйткені Фейсбукте, мысалы, сондай орта. Бәрін сынайды. Абай атамыздың қара сөзінде айтады. Жаман адам, өлген адамның жаманы жоқ.
тірі адамның өсектен аман жоқ деген қара сөзде бар. Тірі жүрсің ба, сен аман болмайсың. Өсектен де артық әңгімеден. Исламда, Құранда айтады, сені біреу ғайбаттаса, сенің күнәңді арқалайды дейді. Яғни менің проблемамды Фейсбукта шешіп беріп жатыр, сол үшін алғыс айтам. Жалпы барлық нәрсеге алғыс айту керек. Ал сіз өзіңіз өсекке қалай қарайсыз? Құрсын біреуді өсекте отырға уақытым жоқ. Әйелмін ғой, кейде бір қыздарменен бір отырып әңгіме айтқым келіп кетеді. Сол әңгіме айтуға уақыт болмай қалды, шынын айтқанда. Қуанамын сол уақыттың жоқтығына, өйткені мен әйелдіктен тыяды да. Уақытымның жоқтығы әйелдіктен тыяды. Мен бір өсек айтып біреудің сүйек саяғын аршып мүжіп отырған емеспін. Жалпы бұрыннан да, өйткені мен шешем өсекке жоқ. Мен не көрдім, соны істеймін. Бірақ мысалы сіз ортада болсаңыз, мысалға, ту Динараның мына сырғасы анадан көр мынаны тақпай ма, ақшасы бар ғой деген нәрсені бір әйел болып айтып қалатын пікір айтқыштығымыз бар енді. Әйелмін ғой, әйелмін. Соны содан құтылуға маған мынау қарбалас жұмысым үлкен көмек беріп жатыр. Соның өзін айта алмай қалып жатыр қазір. Ал бір сахнада бір ер азаматты бөлген қалай екен? 40 жыл бұрын әңгімесі ма, бояу болып, не үшін, болар болып, бояу сынген әңгіме ғой. Бұл да сихор, бір сахнада жүрсіз ғой. Вот, например, сәлеміңіз қандай? Маған жақсы адамдарым бағдарламасында сұрақ қойды қарақат. Сіздің ойыңша жақсы адам деген ол кім деп әдемі сұрақ қойылды. Мен айтам, мен әр адамнан нені көргім келеді, соны көрем. Мен қазір Динарадан тек жақсыны көргім келсе, Динара жақсы адам. Мен Алтынайдан тек жақсы нәрсені көргім келсе, ол жақсы адам. Мен солай жауап бердім. Нені көргім келеді, соны көресің. Ал жаратушы Алла Тағала жаратылыстан бүкіл адамзатты жақсы қып жаратқан, махаббатпен жаратқан. Ол ағашты, табиғатты, тауды, тасты, суды, адамды бәрі махаббатпен жаралған. Ол жерде урод, жаман адам жаратылыс жоқ. Бәрі сұлу, бәрі әдем, бәрі махаббатпен. Жаман, жақсы деп біз бөліп аламыз. Өйткені біздің көзқарасымызбен солай. Мен мысалға Алтынайды танығалы ең алғаш басында мынандай ғана бөрік тақиясы, несі қыстық киімі бар, үстінде қара шубасы, пальтосы бар, мынандай жағасымен. Сөйтіп республика сарайына келген кезде, Сәбит алып келгенде таныстырды Алтынай деп. Оның алдында Сәбит үйленіп жатырмын деп звондағанда да құттықтаған. Таныстырған кезде мен сразу Алтынайдың бетіне сүйіп құттықтап, мен Айгүлмін деп амандастым. Алтынай да көзі бітіп, елпелектеп, ол мен ұят болмасынан көрген, ода да мынандай бір представление бар да, мен жайлы бір өзі пікір қалыптасқан, ол да бітіп әдемі көзімен бітіп қарап қалды. Сөйтіп танысқан. Менің көз алдымда сол портрет сақтаулы. Және екінші, біз үшеуіміз қатты араласып жүрген кезде концерт бергенде мен Алтынайды ішінен тани бастадым, жүрегін көре бастадым. Өте андай сұлу, әдемі адамды көрдім мен. Жақсы адамды көрдім, жаңа айтқан, жақсы адамды көрдім. Және мен сол жақсы адамды жүрегімде сақтап қойдым. Алтынай үшін? Мен білмеймін, мен Алтынай үшін жауап бере алмаймын. Мен сол Алтынайды сақтап қойдым ішімде. Бірақ Алтынайға білмеймін, көбінде маған Мақпал Қаратай айтқаны, Айгүл, соңғы кезде Алтынай екеуінің араларың алыстап кетті, бір-бірін түсіне алмай боп кеттіңдер ғой. Оған ортасы әсер етті, ортасы айтқыштар көп қой деп Мақпал Қаратай айтқан маған. Енді кім біледі, мен оны ұстап алған жоқпын, кімне айтқанын. Сол себепті мен уақыттың еншісіне салдым. Уақыт өз бәрі орнына қояды. Және де өзі ақылы болса, любой нәрсені, әр нәрсені әр адам өзі түсініп, не, таразылайды. Енді бір нәрсе бар, Алтынайдың сөзі ғой. Актрисасың ғой, өтірік істейсің, ойнайсың сен деп бір ренжігенде айтқан маған. Болды арамызда, талай қатты айтқан кездеріміз болды бір-бірімізге. Кешім сұраған кездеріміз болды, түсініскен кездеріміз, әдем кездер өтті. Қазақтың бір қызы ғой ол. Өнерінде мен бағалайтын адамның біреу. Сөйтіп айтқанда мен қатты ойландым. Соншалықты өтірік істейтін, өмірде ойнап жүретін адамның қатарынансың ба, Айгүл, деп өз-өзіме сұрақ қойдым да. Сондай екіжүзділік бойыңда, сондай жаңандай өтірік фальш менде қаншалықты бар деп. Бір күн ойнарсың фальш боп, екі күн, ну, 10 күн, бір ай, бірақ адам өмір бойы ойнай алмайды ғой. Өзінің болмысы болады ғой адамның. Менің болмысым осы.
ренжісем қазір мен ұтып қалам ол адамға ренжісті сақтау дегенді. Бәрібір ішің жақсы көріп тұрады. Сондай бір қасиеттер бар ол плюс па минус па мен білмеймін. Ал енді дәл Алтынайға деген мен көзқарасым осындай. Құрметтеймін, жақсы көремін. Өзім таныған Алтынайды жақсы көремін. Менің ойымша ол сондай мықтылық, иә, сила. Одан кейін бөлісе алмай жүрген неміз бар, құрсын. Мен әу заманда да ол Алтынай сол Сәбекке тұрмысқа шыққанда да бөліскен адам емеспін. Мен менен кейінгі кейін қайда 2 жылдан кейін болған әңгіме өзі кездескен. Сәбек сондай вот получается мықты ер азамат, да, мачо. Уже қанша әйел оған. Жаңағы айтқан нәрсе ғой, бұл Құдай сақтасын, тағдыр. Тағдыр. Біреуге күлетін жайымыз жоқ. Ең бастысы ондай дүние өзің ұрпағыңа өткесе, өтпесе екен деп тілеу керек. Мысалға кейде мынау қыз теке қыздарға күліп жатады ғой, жігіттер баласын араластырмай, қасына жүрме, сен жігітсің анау голубой деген. Мен қорқам сондай нәрседен. Сенің балаң немерең голубой болып кетпесіне кім кепіл? Ауыздан шыққан әр сөзің сені өзіңе қайтып келеді, оған тимейді де жақындамайды да. Осы нәрсені есепке алмай көпіреміз ғой кейде. Сол себепті әркімнің бақытты болуға құқы бар, әркім лайықты. Алтынай өз бақытын тапты, қуаныштымын. Сәбит өз бақытын тапты, қуаныштымын. Маған да сол бақытты бұйырсын деп тілеймін. Тілек алғыс екен. Әр менің әлеміме, өміріме кірген әр адамға алғыс айтамын мен. Ал сіздің ұлыңыз әкесімен всегда да араласады? Ә, араласады. Енді ол жерде де бұрын талай нәрсе өтті ғой. Жаңағы еш уақытта қолын қаққан емеспін. Менің бірінем балама еш уақытта жамандаған емеспін. Эфирде де жамандаған емеспін мен Сәбитті. Өйткені мен одан бала сүйіп отырмын. Мынау менің мысалға әкемнің түбі Батыс Қазақстан облысы Казталовка ауданының қазағы. Түбі әкемнің өзінің ағашыларында өскен. Негізгі фамилиям Жәрдемәлиев болу керек менің. Жәрдемәлиева болу керек. Иманбаев ол папамның мамасының фамилиясы, папамның нағашыларының фамилиясы. Әкемнің өзінің нағашыларында өскен. Ойлаңшы, мен қаншалықты өз тамырымнан ажырап қалған. Йогадағы бірінші чакрамнан. Ойлаңыз, қандай қиын нәрсе. Қазақ оны не деп айтады? Тегі деп айтады, иә. Жеті атасын білмеген тексіз деген қазақта жаман сөз бар, иә, ауыр. Мен қаншалықты ажырадым, мен қазір соның барлығын байланыстырдым. Ертең концертке бір дүйім жұрт Оралдан көшіп келе жатыр, ағайын туман. Мен де ол жақта туылған жоқпын, өскен жоқпын. Мен мынау Атар станциясы Гвардейскийде өстім, қалашығында, Алматының тұсында, военный қалада. Енді жоқ, мен Қордайдікімін, жоқ, мен Дулатпын деп мен айта алмаймын ғой. Менің тегім батыста ғой. Сол себепті мен олармен барынша араласып, байланыс түзбеуге тұрсам. Кеш болса да мен байланысып, бекіткім келеді тамырымды. Өйткені тамырсыз гүл ол міне искусственный гүлге айналады кәдімгі. Міне емес енді. Искусственный гүл ол жаңағы жай өсімдік, өтірік пластмастан жасалған. Ал сіздің гүлденіп, жеміс беріп, жайқалып тұруың үшін тамырың мықты болу керек. Ал менің тамырым сол Оралда жатыр. Ата тегім сол жақта жатыр. Мысалға, және мен тамырыма оралдым. Ол бақыт. Ал баламды мен тамырынан үзгім келмейді. Және оның тамырын мен жамандағым келмейді. Қандай болса да. Жақсы ма, жаман ба, ол Құдайға ғана аян. Және білсем де онымен эфирге құсып қажеті жоқ. Ішіміз біледі, екеуіміз қандай екен. Ал енді баламның тамырына мен несін топырақ шаша берейін. Ол сол баламның тамырынан ертең немере сүймейін ба мен. Сол себепті тамырынан бөлген емеспін, бөлгім де келмейді, бөлмеймін де. Балам деген өзінің ағайын тума бауырлары десе, жаны шығар да шығар жаны бар. Мысалы, үлкен бірінші түсірген фильмінде Қазығұрт тауына барып түсірді. Өзінің елінен бастама алды. Өзінің еліне бар. Ол кино түсіріп жүр, иә? Иә, режиссер ғой. Бір малын құрбанша алып, ата әжелерінің батасын алып, үлкендерінің сүйтіп барып киноны Қазығұрттың баурайында түсіріп келді. Неге ол Қордайда түсіру керек, ойлаңшы? Оның тегі Қазығұртта ғой. Сол себепті осы нәрсені шатастырсаң, баланың тағдыры, өмірінің бәрі қашыға тола болады. Қалай шатастырмай, мынау кесе, мынау оның тарелкісі деп орын-орнына қояды, сонда өмір әдемі болады өзінің арнасымен өмір сүреді. Мен соны өзім түсінгеннен кейін балама да соны бергім келеді, сол себепті. Ой, тағдыр, короче. 14-ші наурыз мен деген сольный концерт Алматыда өтеді. Қанша ақша кетті? Өйткені
Недавно Дастан болды бізде студияда, қонақта. Дастан айтты, 60 миллион кетті деп. Ал сіз еші. Мәсаған деп естіп отыр дейді. 60 миллион. Мен бар ғой. Бизнесте айтады ғой, бірінші идея, одан кейін связь, байланс, одан кейін ақша деп. Мен сол схема менен жылжы, мен қанша ақша кететін білмеймін әлі. Ничего, что үш апта қалды. Мен білмеймін. Қанша расход шығын болатын. Төлеген жоқсыз ба? Жоқ, төлейтін жерлерге қолдағын бәрін беріп жатыр. Дастан бізге айтты, сахна 20... Варес Республики жеде? Иә. 21 миллион сахна, светпен, камерамен. Содан кейін басқа ақша, уже басқа қаражат, ол там музыка, подтанцовка. Да, енді, видео, лед. Имидж концерт, есеп беру концерті арзанға түспейтін білем. Бірақ мынанша кетеді, мынанша кетті деп қазір айта алмаймын. Идея бар. Бастап алдым, дайындық сұмдық, бірақ түгел бас аяғындағы расходтың қазір қанша екенін мен дөп басып айта алмаймын. Спонсор бар ма? Жоқ, конечно, мен спонсорым мен жақта ғой. То есть ақшаңыз, өзіңіздің ақшаңызды салып жатырсыз? Менде ылғи солай. Сосын кейін мені бәрі бай деп ойлайды, наверное, соған қарағанда баймын. Сіз сонда ақшаны жинап-жинап-жинап сольный концертті жасап жатырсыз? Әрине солай жасаймын. Енді бәрібір өзі бәрін реттеп қояды мен. Мен осы анамды Меккеге апарып келдім биылғы жылдың басында. Сол кезде қағбаға қарай жүріп келе жатқан кезде мен бір нәрсені сезіндім, менің ешкім емес екенімді. Ешкім емес, бар болғаны топырақ, құм ғана екенімді сезіндім. Бүкіл 62 тамыр болмысым мен сезініп, тоқ секілді менің бойымнан жүріп өтті сол сезім. Соны сезінген кезде мен өкіріп жылап қоя бердім. Енді оның қасында мен мынаншам, табысы мынандай, мен мынаумын, Иманбаевам келеді, анау мынау деп менің қазір көпіргенім өзі артық болар. Бәрін өзі жаратушының еншісіне салдық. Ниет бар, амал бар, қалғанын өзі реттейді. Сол күшті мен сезініп келдім. Супер. Онда концертте кездесеміз.